Қазақстандық боксшы Геннадий Головкин мен американдық Дэниел Джейкобс осы аптада қолғап түйістірулер керек еді. Алайда екі спортшы арасында қаржылық келіспеушіліктен жекпе-жек кейінге қалдырылды. Бұл туралы All Boxing хабарлайды. Аттар аталған былғар қолғап шеберлер арасында келіссөздер жүргізіліп, осы жылы 90-ның 10 күні шашалаңға шығу тиіс болған. Бірақ бұл жекпе-жек белгілі бір себептермен 2017 жылдың көктеміне шегерілді. Енді Геннадий жанкүйерлермен көп күттірмей өзінің кезекті жекпе-жегі қайта қашан өтетіні туралы осы апта ішінде хабарламақ. Енді олар 7 күн ішінде бүкіл әлемдік фок бокс қауымдастығына қол қойылған келісім шартты ұсынулар тиіс.